Ассалаумағалейкум, құрметті достар. Біз бүгін SolidWorks программасында айналмалы денелерді, яғни шкив тәрізді заттарды, дөңгелек бұйымдарды қалай сызуға болады, және соны қалай өнімді түрде тез аяқтауға болады, соны көрсететін боламын. Мына жерде өзімізге ұнаған белгілі бір шкив түрін таңдап алайық. Мына жерге мен дайындап қойдым. Осындай бір шкифті біз сызып көрсететін болам қазір. Мына жерде бізде ең әуелі SolidWorks программасында жаңадан парақ ашамыз. Окей деп басамыз. Басқаннан кейін бізге міндетті түрде мына жерден жазықты таңдап аламыз. Яғни осы жерден front plane дейді, яғни алдыңғы, үстіңгі және оң жақ жазықтарды біреуін таңдап аламыз. Яғни мына жерден сіз өзіңізге көрсетіп қойсаңыз болады. Өзіңізге қайсысы ұнайды, соны таңдап аласыз. Бірінші бізде өзіме ыңғайлы болу үшін осыны өшіріп қойғанмын. Менде оң жақ жазықты таңдап алайын. Скетч басамыз, яғни эскизді. Бұл жерде міндетті түрде бізге өстік сызық керек. Өстік сызық әдетте үзік сызықпен бейнеленеді. Осылай болғанда мынау нақты сызық. Қазір осыны үзік сызыққа айландырамыз. Міне осылай. Енді бізде сызбаның негізгі сұлбасын салып аламыз. Яғни мына жартысын, бергі жартысын сызып, бұл жартысы біткеннен кейін біз симметрия жасап, ар жағын жасасақ болады. Қазір сіздерге көрсететін боламын. Бірінші бізде сызбаны сызған кезде мына жартысы, яғни симметрия жасауға ыңғайлы бір сызықты дайындап қояйық. Мына жерде міне сызбамыз дайын. Енді бұл жерде бізде нақты бір өлшемді мына жақтан алайық. Мына жерде міне DE сыртқы диаметрі. Бізде сыртқы диаметріміз бізде 125-те 6 мм. Сыртқы диаметрі 125-те 6 мм. Осыдан берейік. 125-те 6 деп тұр қазір. Ол дегеніміз бізде диаметр. Мына бөлімі менде қазір үстіңгі бөлім болғандықтан бұл жартысы, яғни радиусы. Жазам қазір. 62-де 80. Енді осы жерден мен сызбаның тесігі бөлімі. Сосын міне осылай кеткен. Қазір мен сіздерге көрсетейін. Бұл сызба мен мына жердегі сызба екеуі бір-біріне сәйкес келмейді. Байқасаңыздар, біз негізгі өлшемді осыған негізделіп, бірақ тура осы сызбаны сызып шығатын боламыз. Бірінші міне қараңыздар, мен сыздым. Мына жерден дәл былай шыққанда төмен қарай кірген. Тура осылай бізде сызбамыз. Аяқтайын міне. Мына жерде қарасаңыздар, негізгі өлшем DI. Бізде DI 78 мм диаметр. 78 мм диаметр болған бізде. Міне, диаметр мына жақта, радиус мына жақта жазылады. Яғни мына жердегі мына өлшем радиус жазылған. Мына жерге мен диаметр жазам. Диаметр бізде 78 мм болып тұр. 78 мм. DI 78 мм. Мына нүктемен мына нүктені екеуін басып, яғни параллель жасап қойсаңыздар болады. Мынаның бойымен бірдей болып тұрады, яғни 62-де 80 мм ұзындығын көрсетеді. Горизонталь басамыз. Ендігі кезекте бізде сыртқысын, ішкісін жаздық. Енді мына жердегі тістерінің өлшемдері керек бізге. Мына жерде көрсетілмеген ешқандай. Қарасаңыздар. Бізде енді тістерін жасайтын боламыз. Қараңыздар.
Тура осылай және былай кеткен. Мынау бізде сызбаға кедергі келтіріп тұр. Мына жағын ауыстырдық. Қараңыздар, мынаны қайтадан сызайын қазір. Дұрыс емес. Осылай міне. Енді қараңыздар. Мына екі сызықты бізде бірдей симметрия жасау үшін бізде ортасына center line, яғни өстік center сызығын жасаймыз мына жерге. Үшеуін қатар таңдаймыз. Shift'ті басып тұрамыз. Үшеуін қатар таңдағаннан кейін мышканың сол жағын басып, Shift'ті басамыз. Мышканың сол жағымен жеке-жеке таңдап шығамыз. Тура осылай таңдап шыққаннан кейін бізде мына жерде симметрик деген бар. Тура осыны басамыз. Басқанда бізде симметрия пайда болды. Мына сызық пен мына сызық арасында симметрия. Енді қараңыздар, мына жерде бізде нақты өлшем берілмеген, көрсетілмеген. Мына қараңыздар, мына жақта да ондай өлшем жоқ. Сондықтан өзіміздің қалаған өлшемімізді жазайық мына жерге. 3 мм. Мен мынаған 3,5 мм деп жаздым. Енді мына жерге жазайын. 3,5-ның жартысы. 3,5-ның жартысы 2-ге бөлеміз. Тура осылай. Яғни сызба біткен кезде, мына жағына симметрия жартысын түскен кезде, мына жақта 3,5 мм болады мына жері. Я болмаса бұл мына жері тым үлкен болып кетті десеңіздер, 5 мм деп жазайық. Мынаны мен 5 бөлінген 2 деп 2,5 мм деп жасадым. Енді қараңыздар. Мына жердегі негізгі F өлшемі, негізгі қалыңдығы бізде 44 мм болған. 44 мм, яғни 44 бөлінген бізде 2 болады. 44 бөлінген 2, яғни 22 мм. Тура осылай болды. Міне, мынау тым үлкен болып кетті. Менде сәл түсірейін. Қараңыздар, міне. Тура осылай біздің сызбамыздың жартысы дайын болды. Енді мына жердегі диаметрлеріне өзгеріс енгізе салайық. Мен мынаны 28 мм деп жазайын. Мына екеуінің қалыңдығы 2 мм, 3 мм деп жазайын. Тура осылай мына жердегі диаметр бізде 24 мм болсын. Тура осылай біз сызбамызды ары қарай симметрия жасаймыз. Қараңыздар. Мынаны былай белгілесек, бізде толық сыр ішіне енген, яғни осы жасыл шеңбердің ішіне, төртбұрыштың ішіне қайсысы толық енеді, сол белгіленеді. Қараңыздар, мына құрылымдар толық мына төртбұрыштың ішіне кірді, сондықтан бұл белгіленді. Ал егерде бұлай белгілесеңіздер, қандай да бір шеті тиіп кететін болса, сол сызық толықтай белгіленіп кетеді. Сондықтан біз осыны бұлай белгіледік. Қараңыздар, симметрия басамыз. Қазір қараңыздар, мына жерде қандай да мына сызыққа кетіп қалды қазір. Мына сызық. Бұлай белгіледік. Мына сызықты алып тастаймыз. Контролды басып тұрып белгілесеңіздер алынады. Сонымен симметрияны бастық. Басқаннан кейін өстік сызықты белгілейміз осылай. Окей деп басамыз. Міне. Біздің жалпы негізгі сызбамыз, қараңыз қазір біз өлшеп шығайық. Басынан аяғына дейін F. Бізде F 44 болған, яғни мынаның қалыңдығы. Мына жердегісін көрейік қазір. Міне 44 мм. Түсінікті. Ал мына жақта өлшемдер берілген. Енді мына жердегі қалыңдық қалды бізде. Ол бізде көрсетілді. Міне R аралығы. R дегеніміз бізде 19 мм. Мына жері. Енді осыған біз 19 мм деп жазайық. 19 мм.
19 мм деп жаздық. Тым жұқа болып қалды ана жері. Жақсы, осылай бізде сызбамыздың негізгі бейнесі, сұлбасы осылай болып шықты. Қазір қараңыздар, мына жердегі екінші өлшем S. S бізде 25 мм. Мына жақты өлшейміз қазір. Міне мына жақта да 25, яғни сызбамыз дұрыс, негізгі бейнесі осылай болады деген сөз. Енді айналмалы денеге өтеміз. Мына жерден бірден бірінші мынаны таңдап алсаңыздар болады, өстік сызықты. Содан кейін барып айналмалы денені басамыз, айналдыру құрылғысын. Басқаннан кейін бізде міне тура осылай бірден сызығымыз пайда болды. Окей деп бастық, тура осылай сызбамыз аяқталды. Енді ішіндегі қандай да бір осындай бейнелерді сызу үшін 1, 2, 3, 4, 5 түрлі бөлік бар. Бізде осыны сызып көрейік қазір. Бұны мен 3 бөлікке айландыра салайын. Сызба жылдам әрі тез аяқталу үшін. Қараңыздар. Осылай сыздым. Енді былай қарай 45 градус сызық сызайын. Қараңыздар. Мына жердегі градусты мен 45 градус етемін. 45 градус жасадым. Енді осыны симметрия кері бағытқа ауыстырамын. Shift басып белгіледім. Симметрияны бастық, мына жерде міне айланып өтті. Енді осыны ішкі шеңбер сызамыз қазір. Шеңберді былай сызсақ болады. Мына жерден былай. Я болмаса, мынаны белгілеп, мына жерде offset деген бар. Осыны басамыз. Бұл сыртына қарай кетті. Бізде кері бағытқа ауыстырсақ болады осылай. Аралығы мына сызық пен мына сызықтың арасы бізде 5 мм деп белгілейік. 5 деп жаздым. Окей деп белгіледім. Енді мына сызықтан сыртына қарай тағы 5 мм. Сыртына кетсін. Бұл сыртына кетті. Окей деп бастым. Енді қайшымен артық бөлімді кесіп тастаймыз. Тура осылай артық бөлімді кесіп бастадық. Міне тура осыны біз енді симметрия массив жасап айландыра саламыз. Бұл жерге сіздер қандай да бір жазық айналып тұрған жазық таңдасаңыздар болады, сызық таңдасаңыздар болады. Міне көрдіңіздер, бұл 4-ке бөлініп тұр қазір. Мен 3 деп жазамын. 3-ке бөлінеді. Теңдей 3-ке бөлінді. Окей деп бастым. Қараңыздар, енді бұны экструдт кат деп тұр. Бассақ, сызбамыз ары қарай өтті. Мынаны басатын болсаңыздар, сызба толықтай өтіп шығады. Окей дедім. Міне, бізде сызбамыз аяқталды деуге негіз бар. Енді осыған біз материал таңдайық. Окей деп басамыз. Металл болады. Таңдалды. Енді мына жерге муфта тұратын орынды сызатын болсақ, окей деп басамыз. Кішкентай 4 бұрыш сыза саламыз. Қазір қараңыздар. Міне. Осылай сыздым. Тура осыны кесе саламын төмен қарай. Окей. Мына жерден аралық бұлай қойсаңыздар болады. Міне. Қалаған өз аралығын жазасыз. Окей деп бастым. Сызбамыз аяқталды. Мына жері сәл үйлесімсіз болып қалған. Ал мына жердегі радиус тағы басқа жасайым десеңіздер, сызықты басасыз. Радиусты айландырып шығасыз. Мына жерге мен 2 деп жазайын. 2. Мына жағына да 2 деп жазайын. Міне. Окей.
Мына жерге фаска салайық. Фаска мынау әдетте. Фаскамыз біз 3 деп жазайын. 3 мм. Бұл жерде 3 мм. Осылай. Сызбамызды жасап шықсақ болады. Окей деп басайық. Міне өздеріңіз көрдіңіздер. Өте жақсы аяқтауға болады осылай. Міне барлық бөлімге жасалып шықты. Екінші бөлімінде де тура осылай жасасаңыздар болады. Бастым міне. Окей дедім. 3 мм емес, 2 мм деп жазайын осы. Өшірейін. Негізі жазықты таңдасаңыздар болады, бірден өзі істейді. Бірақ біз сызықтарды белгілеп жатырмыз. Окей деп бастым міне. Қараңыздар. Сондай болып бізде сызба аяқталды. Енді рендер деген бар. Мына жерде көрінбей тұр сіздерде Blender. Оны біз қалай басамыз? SolidWorks рендер деген бар. Оны бассаңыздар, мына жерде міне фото. Осыны белгілейсіздер. Окей. Окей деп бастық. Мына жерге рендер tools деп шықты. Мынаны бейнені басатын болсаңыздар. Окей деп басайық. Мынау камераның, яғни көріну бұрышы. Көрдіңіздер? Мына жерде камера бар. Тура осылай өзіңізге қалай ұнайды, солай жасап аласыз. Окей дедім. Сізге ұнамай қалса тұрған бейнесі ауыстырсаңыз болады. Қайтадан жасайық. Мына жаққа пайда болады қазір. Жалпы біз сызбамыз айдалада қалған. Жақындаттық. Тура осылай көрінісін көргіміз келеді. Сәл күтсеңіздер. Міне біздің сызба аяқталды. Мына жерде бізде 100% болу керек мынау. Сонда біз сызбамыз тұнық, әдемі көрінетін болады. Аяқталды дейді. Жақсы назар қойып көргендеріңізге рахмет. Алла істеріңізге берекет берсін.